Айтрейд енді алған қалаумен шығар, өйткені 4 баламен 3-еуі оқушы, оның үстіне жұмыс істеу кішкене қиындау. Сондықтан трейдинг таңдадым. Негізі үйде отырғандар в основном сол жақсы сияқты. Үйде отырған аналарға жақсы деп ойлайсыз, иә? Жақсы деп ойлаймын табыс табуға. Сондықтан VIP енді, конечно, лучше. VIP-та оқыған жақсы. Еще айтамын, кейін айтамын, мен да айтрейдқа барам. Маған жігіттердің тәжірибесі керек әлі. Енді мен жолдасым білесіз ғой, бір қызғам соны. Трейдингті ойлап жүредім, ақшасы көп адамдар ғана айналысады деген сияқты. Акасы ол қате ұғым екен, қате ой екен. Ассалаумағалейкум, айтрейд арнасының оқырмандары. Подкаст түсірмегелі жалпы YouTube'қа шықпағалы біраз болып қалыпты. Енді сіздермен жаңалықпен бөлісе кетейін. Жалпы мен жақын арада үйленген болатын, сол себепті де кішкене жұмыстарға осындай видеоларға көп көңіл бөлінбей қалған болатын. Енді жалпы айтрейд біздің компанияға қатысты қандай жаңалықтар болып жатыр? Бізде қазір қазақша группа бар екенін сіздер барлықтарыңыз білесіздер. Сондай-ақ бізде қазір орысша потоктар ашылып жатыр. Барлығын енді біздің Instagram парақшамызда бөлісіп отыратын боламыз. Сондықтан төмендегі көрсетілген парақшаға, Instagram парақшамызға, YouTube арнамызға міндетті түрде жазылып алыңыздар, пайдалы контентпен бөлісуге тырысатын боламыз. Ендеше бүгін бізде бүгін кезекті подкаст, бізде қонақта өзіміздің ментор, эксперт мырза Марғамызға келіп отыр. Сондай-ақ міне оң жағымызға келіп отырған бізде Ботагөз ханым. Ботагөз ханым біздің студентіміз, Қазақстанда жақсы нәтиже көрсетіп жүрген студенттеріміздің бірі. Жеке оқыған болатынсыз, Ботагөз ханым. Жалпы қалайсыз? Настроение қалай? Настроением күшті. Өте қуаныштымын. Рахмет шақырғаныңызға. Не айтайын енді. Біріншіден айтрейд командасына және Ерболат мырза бастаған өте алғысымды айтам. Осы саланы маған меңгертіп, таныстырып, барлық жағынан үйретіп, қолдап жүр. Қазір таңда да оқып бітіргенге 3 айдан асып кетті ғой. Бірақ соның өзінде де әлі қолдау күшті. Кәдімгідей именно осы айтрейдқа оқуға келгеніме өте қуаныштымын біріншіден. Өйткені менде таңдауда бірнеше оқу орындары, жаңа курс беретін жерлер болған. Бірақ айтрейд енді алған қалаумен шығар, айтрейдқа түстім. Өзім өте қатты қуанып отырмын. Қыздар да, ұлдар да керемет, менторлар да керемет сабақ береді. Барлығын жеткілікті, қарапайым тілмен, мысалға біреулер түсінбеуі мүмкін ғой. Соның бәрін жеткілікті қалып түсіндіреді, соған өте қуаныштымын сіздерге. Жақсы, рахмет. Ботагөз ханым, сразу кірісіп бірден бастап кеттіңіз ғой. Алғыс айтып жатырмын сіздерге. Рахмет үлкен. Енді өзімді таныстырып өтейін, мен есімім Ерболат Уашев, осы трейдинг саласында жүргеніме нарықта почти 4 жыл болды. Қазір айтрейд компаниясының негізін қалаушымыз. Бізде Алматы және Астана қаласы бойынша офисіміз, 2 филиалымыз бар. Сол енді бізде сол жағымызда Марғамыз. Өзіңізді қысқадан нұсқа бір таныстыра кетсеңіз. Есімім Марғам болады. Қарағанды қаласынан, жасым 24-те. Айтрейд командасында ментор болып жұмыс жасаймын. Алтын, яғни форекс нарығы бойынша және биткоин, криптовалюта дегенде сауда саттық жасап, обучениесі қалай айтсам екен, сауда саттық жасап, адамдарды, курсқа келген адамдарды үйретеміз. Соның бірі бізде жаңа Ботагөз ханым, бізде VIP оқыған. Бұл кісі енді акциядан бастады ғой ең бірінші. Акциядан бастадыңыз, е? Акциядан бастадым, аха. Сол жалпы, енді қазір. Әңгіме арғылай қалай жүрді соған байланысты дейсіз ғой. Жақсы, енді Ботагөз ханым, өзіңізді бір қысқадан нұсқа таныстырып өтсеңіз. Менің есімім Ботагөз, мен Астана қаласының тұрғынымын, көп балалы ана, 4 балам бар. Сондықтан жұмыс істеуге, негізі жұмысым Астанада болған, жұмыстан декреттедім. Декретті отпустан, бірақ кейін енді бітті, осы июльде ма декретті отпуск, сосын ойымда болған жоқ негізі жұмысқа шығу, өйткені 4 баламен 3-еуі оқушы, оның үстіне жұмыс істеу кішкене қиындау. Сондықтан трейдинг таңдадым. Трейдингте бір жақсы, сол бос уақытымда анализбен, жаңағы менторлардың үйреткен стратегиясымен, анализбен кірсең, жақсы, өте жақсы. Жұмыстан да жақсы табысқа табуға болады. Жақсы, рахмет. Жалпы айтрейд туралы, жалпы біздің компания туралы алғаш рет қайдан білдіңіз? Немесе жалпы трейдинг туралы қайдан білдіңіз? Негізі трейдингті мен қызығушылық болған жоқ. Трейдинг туралы көп ойлаған да жоқпын. Может, рекламалар бар, может, мән бермедім ба, көрмедім. Менің сыңарым бар ғой, Айгөз деген танисыздар. Сол кісі трейдингпен негізі қызығушылық болған сол кісіде. Сол маған айтатын, көп әңгіме ретінде трейдингті көрмедім ба деген сияқты. Сосын
көріп кейін қызығушылығым пайда болды, инстаграмнан интернеттен қарай бастадым, сөйтіп инстаграмнан іздедім енді қай жерде оқытады, именно офлайн оқытатын жерлерде, өйткені онлайн оқыту енді ондай жерде білім жақсы керек деп бірдеңемен айналыссын, бірінші білім керек қой әр нәрсеге. Сондықтан офлайн іздедім, инстаграмнан іздедім, бірінші инстаграмнан бірнеше маған не шықты, бірнеше курстан оқытатын орталықтар шықты. Соның ішінде iTrade болды. Енді мен екеуіне ма жаздым. Солай офлайн оқытасыздар ма, бағасы қанша дегендей, как обычно, бағасын сұрайсың, қай жерде де орналасқан дегендей. Сонда бірден жауап берген iTrade болды негізі. Сіздер бірден жауап бердіңіздер, сол үшін келе салдым десеңізші. Бірден дегенде бірден емес, бірақ бірінші жауап бергендердің ішінде iTrade болды. Мен өзім андай бірдеңені ойыма алсам, тез соны орындағым келіп тұратын адамдардың бірімін ғой. Сондықтан өзім базарда жүрмеше балдарға сауда жасап, сол кезде iTrade'тан жаңағы қыздар звондап, уже бүгін екінші сабақ басталып жатыр дегенде, мен сразу екінші сабақтан мен уже трейдинг туралы кішкене қарап алғанмын, неден ақпараттар қарап, трейдинг не екенін принципе білем, енді сабақ прямо нақты негізгі сабақтар енді бүгін басталады дегенге сол кештен сабаққа кіріп кеткем, базардан келіп сұрады. Сондықтан өте қуаныштымын. Келіп ойды солай басталып кетті трейдинг деген. Енді қазір жақсы, жаман емес, бәрі стратегия өте бәрі рабочий. Сіздердің айтқандарыңыз бәрі дәлме-дәл келіп жатыр ғой. Негізі кім осы Азамат мырза ма біреу айтқан, айтамыз, бірақ басына тимей, бәрі ан жаққа өзінікін іздеп басына тиіп сосын барып үйренеді деген дәл сондай ғой негізі бәрінде де. Қазір сол практика үстіндеміз ғой бәрі. Маған тек енді қазір жекемен айналысып 2 ай болды өзіме. Осы июльден бастап па, реал шутпен істеп жатқаныма. Енді мен ойлаймын, әлі тәжірибе үстіндемін деп. Өйткені сіздердікіндей тәжірибеге жету, маған әлі жұмыс істеу керек оған. Әлі де білім шындау керек. Бірақ сіздердің беріп жатқаныңыз қазірдің өзінде енді оқып кетті, болды деген емес. Телеграмнан да, қазір чаттардан жіберіп жатсыздар, соның бәрін қарап, қайтадан оқудың бәрін қарауға тырысам. Білімді көбірек білім білуге. Жақсы, керемет. Енді күніне сіз қазір декреттегі анамын дедіңіз. Негізгі қазір сонда айналысатын нәрсеңіз сонда трейдинг па? Негізгі қазір основной трейдингпен тек қана. Основной дегенде прям целый день айналыспаймын ғой. Бір сіз айттыңыз ғой, басында енді көп андай интереспен не деп кіріп кете беретін. Қазір өзім тоқтатып келатым кішкене. Болмайды, 1-2 рет деді ғой, 1-2 рет болды деген сияқты. Қолым тимей, или қолым босамай жатса, ана ойда жоқ жерде кіріп кету деген ондайды қойып уже кәдімгі жұмыс ретінде кірдім ба, мысалы отырдым ба, сол кезде ғана кіретіндей, уже бүкіл фокусымды қойған кезде кіруге тырысып жүрмін. Жақсы, керемет. Жалпы енді күніне қанша саласыз вложение жалпы? Примерно табыс. Мен вложение салып отқан жоқпын қазір. Сол табысымнан шығарып алам, тапқанмын. Марғұлан мырзадан үйреніп жүрмін. Қазір 40 басында көп салып қоятын едім ғой. Қазір бәрін шығарып алдым оны. $40, $30 қалдырам, болды сонымен. Яғни $40 дейміз 22.000-23.000 теңгемен реально жасауға. Иә, болады. Сонда қанша табуға болады? Ол дейтін негізі вообще трейдингта не пипспен айтқанда $10 100 пипс қой, былай 100 пипс жүріп береді ғой. Енді чисто ТВХ-мен анализбен кіретін болсаңыз, жақсы бір $200 дейін табуға болады. Яғни спокойно 24.000 теңге арқылы $200 дегеніміз 110 теңге. 100.000-ға дейін, 100.000 үстінде 50.000, 100.000 спокойно күнделікті табуға болады. Жақсы, енді бұл сұрақты көбінесе Марғұлан мырзаға арналтсақ, Марғұлан мырза қалай бұл нәрсе? Трейдингта өзі жаңағы несіне суммасына қарамаймын ғой. 10.000 мен біреу $1000 істеуі мүмкін, бірақ та сіз $20 мен жаңағы $300 істеген, ол жаңа 500-600%-та, а жаңағы кісілер 10.000 мен $1000 істеу, ол 10%. Сондықтан трейдингта енді трейдинг негізі технически оңай ғой бізде. Ең қиыны жаңағы адам өз-өзімен күресу, адамның миы ғой ең қиын нәрсе. Адам өз-өзін миын запрограммировать ету керек бұл кезде. Яғни өз-өзін алдау керек та. Вроде астау отсын, енді $200, $1000 қарағанда, бірақ та сен оны процентпен есептегенде, яғни миын уже басқаша істейді бұл кезде. Сонда бұл жерде больше психология рөл ойнайды дейсің ғой? Психология қатты ойнайды. Өйткені бұл жерде психология деген, бәрі психология жоқ, мидағы нәрсенің бәрі. Қанағатшылдық керек. Мысалы, жаңағыдай, ойбай, бір жерден кіріп $20-30 жүріп кетеді деген ондай жоқ та. Соң қанағатшыл өзің мына жерге дейін жетсе болды, маған жетеді деген сияқты. Сондай болу керек та. И рисктарды не істеу керек, сосын жаңағы стоп алған кезде стопты қабылдап білу керек деп өздеріңіз айтқандай,
соның бәрі негізі психология өте қатты әсер етеді. Жалпы енді біздің арнамызды да опыты бар адамдар да көреді, новичоктар да көреді, немесе қызығып енді интерес құрып жүрген адамдар да көреді. Сол кісілерге жалпы не айта аламыз? Қызығып жүрген адамдарға айтатын білім ғой ол. Бірінші очередь енді трейдингпен айналысқысы келіп қызығып жүрсе, бірінші очередь білім алу керек. Жақсы білім беретін жерден енді ол жерде мен айтрейдті өзім как рекомендация ретінде айта аламын. Рахмет. Өйткені жігіттерден действительно көп нәрсе үйреніп жатырмын. Даже білмей қалған жерлерде де қазірдің өзінде келіп отырдық қой, басталмас бұрын эфир. Келіңіз, көріңіз, үйреніп кетіңіз, көрсетіп жібереміз деген өзі, мысалға бір адамға уже басқаша да ол, басқаша жанашырлықпен, кәдімгідей мен де тауып отырмын, ол кісі де тапсын дегендей жақсы жанашырлықпен отношение сондай болғаннан кейін мен айтрейдті кәдімгідей өзім 100 емес 200% рекомендация айта аламын. Білім керек, бірінші білім алу керек. Білімсіз ешқандай тіршілік ол болмайды по-любому. Екіншіден, не айтайын, қорықпасын. Ол білім дейтін мидағы нәрсе ғой, оған ақша құртудан, мне кажется, ол адам өз-өзіне деген вложение ол. Сондықтан одан қорықпау керек. Бастау керек. Қазір трейдинг деген тем более жақсы дамып жатыр, үйретіп жатыр, үйрететін адамдар да көп. Соның ішінде енді басқасын білмеймін, сіздерді кәдімгідей бәріне айтып та жүре беремін сұраған адамдардың бәріне. Спокойно уже. Сол, ал бастаған адамдар енді психология дұрыс болу керек қой. Психологиямен күресу керек кішкене. Егер болмай жатса, кішкене тоқтап демалып дегендей жақсы болып кетеді деп ойлаймын бәрінде. Жақсы, рахмет. Енді Марғұлан мырза, сіз енді көбінесе ағасумен жасайды ғой, біз Инстаграмда да көбінесе Марғұлан мырзаны салып жүреміз. Соны бүгін Марғұлан мырзаны специально шақырып, тоже психология бойынша көп адамды психологиялық ошибкалар жібереді. Өйткені білмеймін, $100 тапсам жетеді деген адамдар болады, бірақ $100 кезінде мысалы $100 емес 55 мың теңге. Жарты сағатта, бір сағатта шығады, иә? Мысалы, жақсылап тұрып, ана жасап тұрса, сүй білсеңіз, шыдай білсеңіз, негізі табуға болады. Бірақ сондай айтады басында, мен ой келеді, мен $100 тапсам күніне қанағат анамнан. Бір күні қарайсың, уже $100 болған кезде сатпай отырып тағы да өссе екен деген сияқты. Вот, сондықтан осындай новичоктарға кеңес және психологиялық осындай ошибкалар жібермеу үшін Марғұлан мырза қандай нәрселер кеңес бере аламыз? Енді ең бірінші трейдингқа келгенде, жаңа білім деп отырсыз ғой, білімнен де жоғары бір не бар, ол адамның өзінің несі, қайтсам ынтасы. Яғни адам жаңа оқимын, көремін десе, ол әйтеуір іздеп бір жерден табады. Өйткені кейбірде болады, енді осындай ситуация бар болады да, сен маған үйретші дейді да, просто үйрет дейді да, мен оны ары қарай алып кетемін, нормальный ақша табамын дейді. Бірақ та ана кісіге бүйтіп айтамын да, мен сен трейдингті бірінші бір апта ютубтан қарап кел деймін. Ол кісі болды, ары қарай бір аптадан жазбай кетеді. Яғни мен уже түсінемін, бұл кісіде отдача жоқ та, ең бірінші осы отдачасы болу керек та. Мен айтамын, трейдингті болады табуға, бірақ та мен оны заставить ете алмаймын ғой ақша табуға. Сондықтан андай адамның өзі ынтасы болса, яғни одан кейін білімі, екіншісі, үшіншісі психология. Психология жаңағы әртүрлі неде позитивно, мысалы позитивный өмір сүру деген бар. Өзі студенттерге де айтамыз, позиция ашасыздар ма, егер сол күні настроениеңіз жоқ, біреумен ұрысып қалдыңыз, позиция ашпаңыз, яғни ноутбукты вообще ашпаған дұрыс. Мысалы Ботагөз ханым негізі бір жақсы качествосы болды, VIP оқимын деді, бірақ та бір ай күттіңіз, иә, қателеспесем. Мен сіздердің решениеңізді мен күтіп жүрдім ғой. Бұл кісіні ең бірінші рет мен көргенде жаңа акция оқып жатты ғой. Сол кезде бір ұнаған жері әйтеуір бір күліп жүріп позитивный өмір сүріп жүретін қасында егізі бар. Бірақ та сосын сабақ беріп жатқанда бір мынандай не ситуация болып қалған, енді қызық. Үйретеміз, сол күні түсіндім дейді, бір күннен кейін емес, 2 күннен кейін келеді да, что-то түсінген жоқпын, бүйткен жоқпын дейді да. Сосын жаңа егізім бар деп отыр ғой. Точно сіз ба деп сұраймын, сол Ботагөз ханым сіз ба әлде Аягөз деген. Кинода сияқты сондай сияқты болды, негізі қызықты бір моменттер, енді VIP-тің бір несі ғой, өзі жалғыз келіп оқиды, ерекшеліктері. Сондай бір қызықты бір жағдайлар болған. Бұл кісімен жаңағы ең бірінші качествосы осы позитивно ғой. Бұл кісі всегда әйтеуір күліп жүреді. Бір настроение түсіргені бір болды моменттер, айтты ғой кезде. Енді сабақ болғаннан кейін, бұл кісіге үйреткеннен кейін, бұл трейдингқа келгеннен кейін позитивно жүру керек. Настроениесі болмаған күні бұл кісіге айттық, үйіңізге қайтыңыз, бүгін сізге миыңызға еш нәрсе сыймайды деген сияқты. Енді жай ғана уақыт өткізгеннен пайда болған жоқ ол кезде. Ол кісі енді өзі де түсініп отыр, басынан өтті. Вот сондай бір қызықты жағдайлар болды бұл кісімен обучение өтіп жатқанда. Обучение енді бәрі күшті болды ғой. Былай андай да, обучение кезінде жаңа айтып отырмын Марғұлан. Түсіндім келіскен соң қайтып сұрайды деп, андай сабақта айтқан кезде
вроде бәрін түсінікті күшті болып отырады да, кейін уже практикаға келгенде бәрі өзіңмен өзің қаласың ғой. Өзіңмен өзің қаласың, сомнение болып қалады да, действительно солай айтып па еді деген сияқты, сосын уже сұрақтар пайда болады. Солай ма, мынау дұрыс істедім ба, дұрыс істемедім ба дегендей. Бірақ енді барлық қазір енді уже практикада жүргеннен кейін, уже реалшытпен уже істеп жүргеннен кейін барлық сіздердің айтқандарыңыз бәрі келіп жатыр ғой. Сонда айтамын, жігіттер действительно бастарынан өткенден бізге дайындап шайнап тек жұтуға дайындап қойған нәрсені, айтып берген нәрсені біз именно соны повторить етпей басымызға кірмейді екен деген сияқты. Действительно сондай жағдайларда болды. Жасырып қайтемын енді. Сосын жаңағы стоп қабылдап білу деген сияқты. Бірақ стоп алғаннан кейін ол стоп шығарам деп жаңа қайтарам деп кіруге болмайды дегенде, оның бәрі действительно нәрсе енді. Сосын жаңа бізде енді сабақтан бітіп кеткеннен кейін де біз өтіп кеткен, бір жыл бұрын оқып кеткен оқушылар болсын, зум болады ғой бізде. Зум болған кезде бәрі чатта бар кіреді. Жаңа айтып өтті, бір Шымкентте бір ерлі-зайыптылар оқыған ғой сіздерде. Сол бір неге азамат болды, сіз болдыңыз, по-моему, прямаға кіргенде естігем. Сол кезде жаңа процентпен өлшеп отырады екен ол кісі. Сосын айтқан, жаңа 90-ға барып тұрма долларға, мысалы, сен 100-ге апарам деп тұрма деп. Мысалы, ол 100-ге бармай кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан ана барып тұрма сен тек соған қанағат тұту керек. Жаңағыдай ойбай 90-ға бармай 100-ге апарам, 100-ге бармай 150-ге апарам деген ондай болмау керек. Ол да психология бір жағынан, например. Дұрыс айтасыз. Сол ол бәрі негізі келіп жатыр. Навичоктердің көбісі дұрыс айтасыз, солай жасайды ғой, мысалы $97, $96 болып тұрады. Ойбай қазір 100 болсын деп сияқты. 100 болсын, сол кезде жауам дейді. Ол бармауы мүмкін, ол 100-ге дейсіз ғой. 100-ге барған кезде сатқысы келмейді. Иә. Может, өсіп кете ма деген сияқты да. Тағы да ары қарай өсетін шығар, $200 болса, адам фантазиясы кете береді ғой. Фантазиясы кете береді. Ең бастысы бұл жерде өз-өзін басқара білу керек негізінде. И сосын новичок трейдерлер болады, $1000, $2000 үлкен сумма салып алады. Новичоктарға вообще негізі аз-аздан максимум ойлаймын $100. Одан артық сумма салып. Ол да келіп жатыр ғой енді, ол да мен басыма өтті ғой, білесіз ғой, $1000 салып басында істеп жүрген, бірақ дейтін кейін қазір ойлай келе, действительно ол вообще необходим жоқ екен оған. Жаңа марған сияқты істесек те болады екен. Прям бүкіл ақшаны салып қойып, оған керек емес екен. Негізінде кішкентай суммамен істейтін адам үлкен суммамен істейді деген ол дұрыс нәрсе. Сондықтан басында енді лучше кішкентай суммамен бастаған. Негізі оны не үшін айтып жатыр? Мысалы, қараңыз, сіз $2000 салуыңыз мүмкін, мысалы, бір сделкаға, мына жерде мен сделкам дұрыс емес болса, $200 рисковать етемін деген сияқты. Ал егер сіз ол кезде уже эмоцияңыз басқара алмай қалатын болсаңыз, сіз одан сайын қазір өседі деп үмітте -2000 кезде жаппай қойсаңыз, ол ары қарай кете беруі мүмкін ғой минус. Сол үшін сіз бір сделка $2000 салып, бір сделкаға $200 салғанша, мысалы, лучше сол $200 депозитқа ғана салып, сіз даже эмоцияңыз басқара алмай қалған кезде де анау нөл болатындай. Яғни бір сделкаға қанша доллар рисковать ете аласыз, сонша сумманы ғана негізі шотқа салған дұрыс. Үлкен сумма салсаңыздар, ол адам болған соң неше долларлар кетеді, минус болса андай тағы да өссін, анау мынау жуатлектер кете бастайды, ары қарай интернетте қарай бастайсыз, не болады екен деп. Уже мысалы бір түседі деп жатса, уже ол адам саған мамай бастайды, өйткенде саған өскені керек деген сияқты сондай нәрселер көп болады. Енді трейдинг дегеніміз өте бір керемет қой, негізі қарап тұрсаңыз, күнде мүмкіншіліктер береді. Қаншама жасқа ештеңеге қарамайды негізінде. Үйде болсын, басқа жерде болсын, қыдырып жүр, там кафеде отыр, әйтеуір қолың босап кетіп, анализіңді істеп, бір уақытыңды бөлдің ба, можно любой жерде істеп, ақша тауып жүру керек. Негізінде сонысымен де жақсы да. Қазір мысалға сабақ басталды ғой, менде оқушылар, 3 оқушым бар, сабақ басталды, бір орнығып алайық, ойлап тұрмын, бір уақытты бөлем деп ше өзім. Өйткені как жұмыс сияқты бір уақыт бөлу керек, хотя 1-2 сағат болса да. И андай тұрып жүріп, үйде тіршілік істеп жүріп, кіріп, ондай не хочу уже. Уже потому что основной сонымен айналысқаннан кейін, 1-2 уақытымды бөлем, или біз таңертең ертемен тұрып, бір уақытымды бөлем, болды сонымен деген сияқты. Сосын не айтарым да, емес, любой адамға айналысып, керемет табыстар табуға болады ғой, мүмкіндігі өте көп негізінде. Білген адамға, жаңа психологиясын өзін ұстай алған адамға негізі мүмкіндігі өте көп трейдингте. Кез келген адамға келе ма? Бұл жасқа, бір нәрсеге, мамандыққа, қарамайды оған. Жаңа тек психологиямен өз-өзіңді ұстамыңа байланысты. Мысалы, бауда өз-өзін ұстай алмайтын адамдар. Лучше оларға жоламай қойған, действительно. Эмоциясын ұстай алмайтын адамдар болады, мысалы, вспыльчивый сияқты. Олар лучше ойлансын көбірек деген сияқты. Кешіріңіз. Дұрыс, рахмет. Марғұлан мырза, сіз не айтасыз? Марғұлан мырзаны да қосып отырайық. Бұл кезде енді жаңағындай азарт
деп айтып жатыр ғой енді шет жағасы. Енді өзіме көп ұнайтын студенттер жаңағы әйел кісілер, білмеймін почему-то әйел кісілер более андай неғып жасайды, асықпай тиянақты жасайды. Әйтеуір енді өзіміз жаңағындай аудар қауымы болғаннан кейін сәл андай кірмейтін жерден енді мойындаймыз ғой. Эксперт болғаннан мен де кейбір моменттер болады андай адреналин керек болады. Кірмейтін жерден кіріп кетеміз ғой болады. Мысалы қанағатшылдық менде де болмай кетеді. Адам болғаннан кейін. Иә, бір ситуация болды. Жаңағы сальдо ойнап жүрген жігіт бар ғой бізде. Екеуміз позицияда отырамыз. Менде $30 депозит, $650 беріп тұрамын. 2 сағатта біз магазинге кіріп, одан кейін $1800 барсын, одан кейін тепті $650 жаппадық. $30 салған $30-дан. 17 мың теңге арқылы 650 дегеніміз почти 400 мың теңге болып тұрған пайдасы. Ана қысы мысалы қазір тренингке қызығып жүрген енді адамдар бәрі еркенен қызықпайды ғой. Бәрі ақша тапқысы келеді да. Ол шындық қой енді. Ақша табайын дейді, біреулер мысалы жақсы ақша тапқысы келеді, біреулер қосымша ақша тапқысы келеді дегендей. Сосын анандай тренингке оқып алып кіргеннен кейін ойбай ана кредитін жабу керек деп құнығып андай ақшаны көбірек табайын, ана қарызымды жабайын, немесе тағы бірдеңені төлеп тастай салайын деп үйтіп кірмеу керек мысалға. Онда негізі басында бәріне айтылады ғой, сабақ барысында да айтылады, андай ойлап планмен деп жаңағыдай ше. Мысалы күнделікті $1000 табам деді ма, соны ғана тауып қанағатпен кіру керек екен көп жерде. Мысалы байқаймын, даже прямойда болғанда да айтып жатады ғой, қарызым болып еді, сонша соны жабайын деп ақша жинап жүрмін, трейдингпен айналысып сөйтіп қазір көтеріледі деп мысалға $200 табам, $150 минусқа кетіп қалып жатқан адамдар болады ондай. Сондықтан ол қарызды ойлап или там кредитті ойлап или бірдеңені төлеуді ойлап кіруге болмайды бұл жерге. Ол жерде кәдімгі действительно холодный разуммен кіру керек қой. Мысалы мына жерге дейін тек болса болды маған деген сияқты. ТВХ бере береді ғой, күнде береді ол. Мысалы бүгінгі ТВХ өтіп кетті ме, ойбай мен мына ТВХ өтіп кетті деп өкініп, ойбай мына жерден кіріп кетсем мына жерге дейін жете қоямын, уже болмайды екен ол. Өтіп кетті ме, өтіп кете берсін, басқа ТВХ береді дегендей сияқты. Соны шыдамдылық керек. Шыдамдылық керек жаңағы. Оның бәрі негізі адамның жаңағы психологиясына байланысты. Дұрыс айтасыз. Андай енді алтын мынау күніне 24 сағат жұмыс жасап тұрады. Суббота воскресенье ғана демалады. 24 сағат енді түнгі 2 мен 3-тің арасында ғана 1 сағат демалады ғой. Адамдар ойлайды, тренинг десе, значит, мынау таңертеңнен кешке дейін ноутбукта отырып жүреді. Жоқ, оны сатып алатын өз моменттері болады. Сол сізге возможно сіз күніне 1 сағат 2 сағат қана уақытыңыз кетуі мүмкін, болды. Демалған дұрыс. Негізі новичоктарға кеңес до обеда жасаған дұрыс, барлығымыз до обеда жұмыс жасап, одан кейін ары қарай демалып, өз отбасыңызға көңіл бөліп. Адам кірер кезде жалпы қанша маған жеткілікті, қанша не болса мен көтере аламын, қанша не нәрсе сумма болса мен көтере алмаймын деген. Вот сондай нәрселердің бәрін заранее біліп, просто так ана басқа біреу қазір оқып кетіп, қазір байып кетемін деген жоқ бұл жерде. Бір күнде байып кетемін деген. Сіз миллион тауыңызға болады бір күнде, даже 1 сағатта, бірақ ол үшін жүріп өткен жолыңыз болу керек. Ол үшін жаңағыдай практика керек көп. Практика болу керек. Кішкентай суммамен үлкен сумма істей алсаң, жақсы практика өтсең, может содан кейін істеу мүмкін болар. Потому что өткенде жаңа нарықты зерттеп, кішкене дегенде анализдарды қолданып көріп, дегенде мына жерде мындай болса, ол маркет болғаннан кейін анализ болады, нақты анализ орындалатын болады, орындалмайтын болады ғой. Ол білмейсің жаңалықтарға да байланысты, былай да кетіп қалады, былай да кетіп қалады дегенде. Сондықтан ол тек анализбен, біліммен ғана кіресің и рискпен. Риск везде, мысалы, бүкіл жерде риск бар. Дұрыс айтасыз. Кез келген бизнес бастасаңыз. Рискті, сол мысалға сен $20 рискқа қойдың ба, там или $50 қойдың ба, мысалға, білмеймін ғой, кім қаншамен істейтін, например, қанша депозитпен істейтін. Сен соны қабылдауға дайын тұру керексің да, уже. Бүгін мысалы жоғалтасың ба, жоғалтасың, либо табасың ба, табасың деген сияқты. Сен өткен тейкті қабылдай отырасың ғой. Мысалы, $200 барса қазір $200 болады дегендей ше. Мына жақта стоп бар ғой ше, оны қабылдап білу керек та. Бірінші жер стопты қабылдап білу керек та, содан кейін барып. Бірінші дұрыс айтасыз, басында кез келген трейдердің басында өтетін ол кішкене ақша жоғалту басында болады. Болады, өйткені сол кезде көбісі тастап кетеді. Бірақ шыдап келсе, ол өмір бойы сізде басыңызға қалатын нәрсе емес. Қазір енді 2 ай ма болып қалды реалмы істеп жатқаныма. Енді стоптар болмады дейтін, болады біраз, стоп та болады, но в основном қазір плюстамын енді. Жақсы плюстамын. И мен өзіме андай қойдым, бұл маған бизнес сияқты ше. Өзім кішігірім болса да өзім айналысым да, как бизнес сияқты. Ол менің бизнесіме деген, өзіме деген вложением қазір. Мен қазір стопымда бар, плюс қабылдап та үйреніп жатырық уже, тейкті да қабылдап та үйреніп жатырық та. 1 жылдан кейін жақсы практика болады деп ойлаймын өзімде. Жақсы мықты трейдер болады. Жақсы нәтижелер болады деген өзім
ойлаймын солай. Өйткені күнделікті айналысқан адамға уже күнделікті маркеттер деген адам бәрібір уже білім не істей бастайды ғой, біле бастайды. Жаңа сіздердің жіберген видеоларыңыз арасында қарап деймін, білмеген жерлерді барып сұрап аламын. Жігіттер жақсы, уже бәрі отзывчивый, енді түсіндіріп жүреді бәрін. Енді трейдингті бұл кезде хобби ретінде қараған дұрыс бір жағынан. Андай сүйікті ісіңіз, жаңағындай күнделікті 23 сағат емес. Мысалы жаңа анализ сызыңыз, мен сізге айтқаным еще анализға 15 минут максимум. Сызып қойдыңыз, дальше не істейсіз, просто күтесіз. Күтесіз анализға келу. Яғни трейдер адам қай уақытта ақша табады? Күткенде ғой. Күткенде ғана. Яғни демалғанда кино көріңіз, демалыңыз, жаңа будильник деген бар ғой, енді трейдер бар түсінеді, алерт дейді, будильник дейді, яғни баға сол кезде келеді, сізге уведомление келеді ғой. Вот сол кезде барасыз да бір 2 минут 3 минут күтесіз да, позиция жаңа подтверждениесын берсе кіресіз, бермесе күтесіз. Күтесіз. Дальше демаласыз. Вот осындай бір енді көбісі ойлайды да, бір 2-3 сағат ноутбуктың алдында отырамыз ба деген сияқты. Жоқ, анализ 15 минут, максимум 15 минут. Даже 5 минут сызып, дальше күтесіз ғой. Вот осындай бір трейдингтің бір жақсы бір плюстары. Плюстары жақсы. Интернетің істесе, жаңағы ноутбугың болса, даже телефонмен де істей жатқандар бар ғой, енді ноутбук, планшет, сол интернетің болса, любой жерден ақша тауып жүресің енді. Сонысымен жақсы енді. Ешкімге енді бастық жоқ, қатықпаған ереже жоқ, мысалы мында уақытта кел, мына уақытта кет деген сияқты, там отпуск керек деген сияқты еркіндікке. Отпускыны күтіп, там бір жаққа шығу үшін, бір жаққа бару үшін ондай жоқ та бұл жерде. Сонысымен жақсы. Негізі үйде отырған аналар в основном, мне кажется, сол жақсы сияқты. Үйде отырған аналарға жақсы деп ойлайсыз, жақсы деп ойлаймын табыс табуға. Ну қазір аналардан да, жастар да, ер адамдар да көп қой, қызығып отқан. Істеп жатқан адамдар көп, результат көрсетіп отқан адамдар да көп. Сондықтан негізі бәріне де не тиімді. Бірақ именно үйде отырған аналар енді басқа жұмысқа шығу қиын ғой олардың. Сосын аналардың мама болғаннан кейін балдарға бірдеңе алып берген келеді. Анау магазинге барасың, бірдеңе сұрайды, сосын күнделікті ақша қалтаңда болу керек та расходқа. Өзің там хотелкаларың дейді, соны ананы алғың келіп тұрады. Қазір инстаграмда қызығатын нәрсе көп қой. Әйел адам болғаннан кейін ананда қызығасың, мынанда қызығасың, не тренд шығып жатыр, соны алғың келіп тұрады. Сондықтан әйел кісіге основном қалтасында артық ақша болмайды деп ойлаймын. Табыс өзінің жаңа нелерін жауып отыратын. Сондықтан трейдингті сол трейдингті ұсынамын, аналарға да ұсынамын. Бәріне ұсынамын, бірақ в основном аналар енді әйел кісі оның үстіне үйде отыр, ана расходтар олардың побольше болады да, бәрібір хотелкалар көп болады дегенде. Сондықтан мен ойлаймын сол дұрыс болады деп трейдингпен айналысқан. Өте дұрыс айтасыз. Еще сіз жаңа айттыңыз ғой, любой жерде риск болады, анау мынау деген сияқты. Бір жылдай вообще мықты результат көрсетемін деген сияқты айтып жатыр ғой. Расымен де қарасақ, кез келген қыз бір бизнес анау мынауды бастайтын болсақ, сіз ол окупаемость деген нәрсе ғой, бизнеске салған ақшаңыз, кейбіреудің бизнес вообще жүрмей қалады. Білмейсің қалай болады. Вообще наоборот минусқа кетіп жатады. Бұл да кәдімгі бір бизнестің түрі, бірақ ешқандай конкуренция, аренда керегі жоқ. Бұл жерде басында психологиялық және қиындықтар, өзінің бір этап болады трейдерлердің. Басына келген кезде мынау менікі емес деп қолды бір сілтеп, тастап трейдингтен стоптарды алғанда дейсің, қабылдай алмайсың. Өйткені ол кісі жаңағы өзіне берген уәдесінде тұрған жоқ. Ол кісі эмоциямен көп штук кетті да, минусқа кірді, бір минусымды қайтарамын дейді, одан сайын жасай береді, одан сайын кете береді. Сосын біреулер болады оғандай, лотпен қанша бір мысалы 0.05 лотпен кіріп плюсқа шығып отырды да, ойбай плюсқа шығатын лотын көбейіп жүреді, оларда түсіп кетеді, лотын бүкіл плюс минусымен мысалы жоқ қылып жүреді. Сол кезде де мысалы оны ауыстырып не істеуге болмайды. Постоянно айтатыныз ғой, 0.01 мен кірдім ба, 0.1 мен істе, 0.02 мен істедім, ауыстырмаңыз деп. Оның бәрі негізі шын келіп жатыр бәрі. Количествоны өзгерткен сайын ол басқаша жаңағыдай плюсы количество көп болған сайын плюсы әдемі көрінеді да, жаңағыдай. Мына жерге барса оның минусы бар ғой дейсің ғой. Оның минусы соответствует өзіне. Енді 2-ның бірге қатынасы, 3-ге 1-дің қатынасы деп етсеңіз, негізі трейдингте стоп болсаңыз да, жаңағы немен 2-ші или 3-ші позициямен шығарып аласыз. Біз не істейміз? Бір позициядан барамыз да, iPhone 17 шығып жатыр ма? Қойып қоямыз ғой, $2000 ровно деп, әдемілікті жақсы көреміз ғой, енді қазақ болғаннан кейін 3 семерки, $1000 деген сияқты округленный сумма бар. Бізге сәл-пәл қиыны бар енді қазақтарда. Но ничего, нормально. Сол енді бұл жерде дұрыс айтасыз, бір кеңес бере кетейік. Көп мысалы жасап жүрген трейдерлер көп қой қазір. Сол кісілерге бір беретін советім, енді эксперт ретінде айтайын сіздерге. Негізі ноутбуктың алдында көп отыруға болмайды.
сіз мысалы 45 минут 40 минут отырдыңыз ба ноуттың алдында, обязательно 10 минуттық жаттығу жасау керек. Шығып қайту керек, білмеймін, телефонға сөйлесесіз, музыка тыңдайсыз ба, далаға магазинге шығып келесіз ба, обязательно ноуттың алдынан 10-15 минутқа кету керек. Өйткені новичоктардың арасында байқаймын, келеді таңертеңнен кешке дейін андай әрбір движениені ұстап алғысы келеді. Көрдіңіз бе, сондай адамдар өте көп. Мысалы қазір қозғалып жатыр, мына жерден кірсе бола ма, мына жерден кірсе бола ма, мына жерден кірсе бола ма, көрдіңіз бе, күте білмейді да көп адам. Сол үшін ондай нәрсе жасамау керек. Сондай және сияқты болады ғой, енді адам болсын трейдер, кез келген, маған любой трейдер айтыңыз, любой трейдерін және сияқты бізде мысалы минус ұстайтын кездеріміз болады ғой, бірақ біз оны қалай қабылдай аламыз. Сол үшін бір стоп ұстадыңыз да, сразу қайтадан ананы қайтарамын деп сразу бірден тағы да сатып алу емес, асықпай ойлану керек. Уже бәрін, телефон бәрін қойып тастап, ноутбукты ашып, не үшін, қандай жағдай болды? Лучше ертең кірген дейсің ғой. Лучше демалып, сыртқа шығып, ертең күн. Өйткені біз бір күндікпен ғана байқалай алмаймыз ғой бізде. Бір күн сәтсіздік болса, артынан қанша сәтті күндер бар деген сияқты. Вот сондай нәрсе жасамау керек. Дұрыс па, Марғал мырза, сіз қандай кеңес айта аласыз енді? Менен кеңесім жаңағы $20, $10 депозиттен бастаған дұрыс. Өйткені көбісі не істейді, мен $1000 салып, үстіне $1000 табайын да дейді да. Лучше сіз $20-дан 20 істеңіз, өз салғаныңызды шешіп аласыз. Ары қарай сіз уже трейдингте плюстасыз да $20. Сол $20-ды қайтадан $40 ма $60 жасайсыз. Қайтадан бір пайдасын шешесіз. Яғни сіз уже минуста емес. Сіз психология, жаңағы айтып отырмын ғой, адам өз миының несін қалай айтсам екен, запрограммировать етеді. Мен плюстамын болды. Ары қарай психология жеңілдетеді. Основной плюста отырады да уже, даже стоп болса да, мына жағынан мысалы по-любому стоп деген болады ғой. Любой адамда болады, мысалы мына жағында плюс тұрады да, уже шығарып алды да, ол уже шығарып алды, күнделікті істеп плюсқа шығып алды да, ол өзінің ақшасын істеп отқан жоқ та, уже трейдингтен тапқан ақшамен, мысалы жаңа айтып отқандай, сіздің сөзіңіз болып кетті ғой, бизнес дегенде окупаемость деген дейді. Любой бизнесте окупаемость бар ғой жаңағы, бірақ традиционный бизнесте андай ғой, сен 1 жыл 2 жыл окупаемость оны сала бересің, соған өсет деп сала бересің, оны пока аяқтан тұрып кәдімгі табыс тауып кеткенше. Трейдингте ондай жоқ та, мына жерде. Сен мысалы $20 салдың, $20 салдың, өзіңдікін шығарып ал. Болды, сен трейдингтен тапқан ақшамен жайлымен істей бересің деген сияқты. Мен өзім аптаны сөйтіп бастаймын, мысалы $20 ма $30-дан жаңағы понедельник күні болады ғой. Яғни салған ақшамды шығарып алдым да, ары қарай мен плюстамын, маған терять нечего уже. Вот дальше уже жеңіл кетеді. Хоть минус болсын, хоть стоп болсын дейсің. 1-2 позиция стоп болсын, мен главное плюстамын ғой. Главное плюстасын ақы. Сонда енді лайфхак, понедельник күні бастағанда салған депозитіңізді 2 еселеп алдыңыз да, салғаныңызды шығарып алдыңыз, дальше уже жеңіл кетеді. Все болды. Дұрыс айтасыз, $100 салдыңыз, үстіне мысалы трейдтер $100 шығарып алдыңыз, болды, ананы шығарып тастаған, ол өте жақсы. Немесе екінші алдында бізде Нұрлыбек мырза өте жақсы қолданады. Бүгін $200 тапты ма, $100-ын сразу Каспийне шешіп алады, $100-ын сол келесі күнге стопқа қояды. Егер келесі күн $100 минус болып кетсе, тоқтайды, одан күні сөйтіп жалғастырады. Осындайда тоже алдында подкасттарда айтқанбыз. Мысалы бізде Жадыра ханым болды ғой, осы алғашқы подкасттардың бірі сол кісімен шыққан, осы неде ютубымызда тұр. Сол Жадыра ханымда $30 бастап $300 шығара ма, одан болды ғой кісіні тоқтатып кетеді ары қарай. Вот тура сол сияқты психологиямен қатты жұмыс жасау керек. Енді мысалы қазір ана өзім минусты қайтарамын, одан сайын трейд жасай берген, ол психологияны құртады. Жаңағыдай основной новичоктар айтып отырсыз ғой, сен $20-мен, $10-мен, $30-мен бастау керек деп. Действительно, оның бәрі өйткені новичок, ол даже оның әлі несі жоқ, тәжірибесі жоқ та, ол тәжірибесі жоқ адам ғой, үлкен сомамен кіріп вообще не стоит. Пока сен тәжірибе аласың, мысалы сен $20-мен үстіне $40 қылып $20 шығарып алдың ба, ол өте үлкен плюс қой оған. Ол уже трейдингтен тапқан ақшасына тәжірибе алып жатыр да, плюс дальше. И может даже плюсқа шығу, даже стоп алса да, ол уже минуста емес деген сияқты сондай. Негізі өте дұрыс айтасыздар. И мынандай мысалы тағы да бір айта кетейік, жалпы енді жаңа сияқты минуста жүргіземін немесе былай психологиялық тұрғыда қиын, ақшамды салуға қорқамын дейтін адамдар болса, проб компания деген нәрсе бар, енді ол инвестиция. Оның видеосын мен келесі осы ютубқа салайыншы, осы сол видеоны пайдалы болсын. Жақсылап тұрып салайық, қалай ашады, қалай салады, сол бәрі көрсетеді. Ол жерде проб компания деген получается сіз біліміңізді дәлелдесеңіз, шетел сізге инвестиция береді, сол түскен табыстан 80-20 бөлісіп отырасыз 5 күн сайын. Вот соның видеосын салайық. Ол жерде өте жақсы да. Мысалы сіз 30 мың теңге ма соған төлейсіз өту үшін.
и сосын экзамен сияқты тапсырасыз. Экзамен дегенде кәдімгі сізге $6000 счет береді, сол $6000 үстінен 10% жасау керексіз. Немесе 4% түсіп кететін болса, сіз тесттен өткен жоқсыз. Стажировка сияқты нәрсе ғой. Ол өте жақсы да, бірақ оны сіз өтіңіз, өтпеңіз, не важно, сіз самый главный сол счетты сохранить етіп опыт жинайтын болсаңыз, бұл өте жақсы. Әйтпесе демосчет деген бар ғой қазір. Демосчет әрине жақсы, бірақ ол жерде біздің психологиямыз вообще не істемейді, жұмыс жасамайды, дұрыс қой, иә? Өйткені ол демо ғой. Демо болғаннан кейін саған келіп жатыр ма, кетіп жатыр ма? Батыр дейсіз ғой. Бірақ мен демомен істегенде басында демомен істедім ғой. Плюс кәдімгідей плюс шығып жүрді менде. Мен өзім мәзбін соған. Наоборот ше, анау $10,000 ма береді ғой. $10,000 азайса уайымдап, ананы кішкене азайып кетсе уайымдап, $10, $20 кетсе. Бірақ может қабылдап білетін адамдар да бар, қабылдап білмейтін адамдар да бар. Кнопка басуға жақсы андай. Жоқ, мен кәдімгідей ана өзім ақшам кеткенде переживать етіп, ана плюсқа шықса қуанып сөйтетін. Дәмәмен плюсқа шығып жатырмын, значит дейтін, мен бірдеңе үйрендім деген сияқты ше. Бірдеңе біліп тұрған болып тұрмын ғой деген сияқты сондай. Сонда ол жерде көрсіз, басында психология. Ана ақшаға сіз спокойно демосчетте қалай қарайсыз, реальный счет қосып тура солай қарасаңыз, сіз мықты трейдер болып шығасыз. Мен негізі реальный счетта жақсы табыс. Қазір енді вообще общий плюста отқаннан кейін мен спокойно айналысып жүрмін қазір. Спокойно, андай көп өзімді иногда бывает, жаңағыдай Марал айтқандай кіріп кеткің келіп тұрады бір адам болғаннан кейін. Сосын өзін тоқтатасың қой деп. Қазір өйтіп ойлаймын, жоқ деп таңертең. Қазір жазып қоймасам өзіме осы уақытта кіремін болды деген сияқты ше. 1-2 рет қана істеймін, болды, соны істемеймін деген сияқты. Соған кішкене келе жатырмын енді өзімді үйретіп келатырмын мысалы. Жақсы. Тренингқа келген адам өзгереді ғой қатты. Иә. Басында келгенде $20 нормально істеп жүрген енді тренингта мен де сондай ошибка болды да, жаңа ақша тапқан $80 ма сондай таптыңыз иә где-то, соны шешкен жоқ $20 ба сондай. Одан кейін жаңағы уже қанағат тұтпайды да, $80-20 деген, одан кейін крупный көрейік та деді. Сол енді бір дегенде сіз туралы айтып жатыр ғой. Мен енді офисқа келмеймін, ұрсасыз деп иә. Мен соны қарап тұрмын да, мен айтып тұрмын деп. Екен менде де болды ондай. $2,000 мен жаңағы енді ол уақытта қатты опыт үлкен болды. Менде андай болды ғой. $4,000 плюс беріп тұрғанда жаппаған кездер болды. Сондықтан мен сізге айтқаным $1,000 керек емес, пока что деген сияқты. Басыңызда өткеннен кейін айтасыз ғой. Трейдинг бұл қалай айтсам екен, сіз ақша емес, жаңа графикті қоя алсаңыз, бәрі де позиция ашасыз ғой по идее. Сол кезде яғни ақша өзі келеді. Жарайды, бұл трейдинг берген айналыспайын десеңіз, сіз миыңызда қалады ғой бұл. Сіз басқа біреуге мысалы бабаңызға үйрете аласыз, қызыңызға үйрете аласыз деген сияқты. Иә, конечно, уже білім ғой. Білім бастауғаннан кейін өзі үйретесің, ешкім алып та қоймайды, ұрлап та қоймайды деген сияқты басындағы нәрсе ғой. Сол жағынан плюс та білім алған, білімге құйған ақша ше. Мысалға сіздерден мен оқыдым. Мен вообще еш өкінбеймін өзіме білім құйғаныма. Кейін действительно жаңа балама үйретсем де, қызыма үйретсем де, күйеуіме үйретсем де мысалы, мен неге олай жаңағыдай $2,000, $1,000 салып көрейін деген ой болды енді. Мен жолдасым рахмет айтамын енді ол кісіге, ол қолдайды постоянно не ойласам да. Сол тренингте оқимын бету, әйтеуір ананда оқимын, мынанда оқимын деп оқытады, бәрін оқып. Сонымен ол айтты, не істейсің мелочь деп салсай бір өзі маған не салып жүрді. Мотивация жүрді. Сосын ойым кетті де, сосын жаңағы үлкен лотпен ТВХ-дан кіріп кішкене $5, $6 жүріп берсе, сол күнделікті жетеді деген андай болады ғой, адамда тоже психология ой болады ғой. Сондай болды да, кейін ойлап қарадым, болмайды екен. Ол $1000 істеген нәрсені сен $40 де істей алады екенсің да, керек емес екен ол. Просто так салып қойғаннан оның пайда жоқ екен. Соны сөйтіп кері шешіп алдым бәрін. Сондай оған, сондай оймен болған негізінде. Мен Марған айтып отыр, жаңа ойын менде жаңа айтып отырсың ғой, сен оны ол кезде айтқан жоқсың ғой маған басына өткен туралы. Болған опытты айтып жатыр да, маған керек емес, ескертіп жатыр да маған. Ол өйткені неге өйткені сіз андай уже настроеніңіз болып тұрды, и мен сізге жоқ, болмайды деп айтсам, бәлкім может сіздің қолыңыздан келеді шығар. Мен сосын сізді андай қалай айтсам екен, тоқтатсам, содан кейін уже тауыңызға айтып қалама деген сияқты. Сол желанияңыз күшті болып тұрды да, жақсы енді көрсін енді. Бірақ та енді сіз келіңіз офисқа, совет беріп кетті, осындай жерден кіріп, әйтеуір біз жасаған қателікті жасамасын деп ше. Дұрыс. Сумма көп болған сайын, ол кезде аппетит та үлкен болады да. $1000 бар ма, мен жоқ дегенде давайте там $500, $700 деп. Өйткені дайын тұр ғой жолдың бәрі, мысалы біздің жүріп өткен жолымыз, мысалы интернеттен қарасаңыз самостоятельно үйренуге болады, неше түрлі ақпараттар көп, бірақ
ми каша болып кетеді. Ананы бір қарайсыз, мынаны бір қарайсыз, қайдан бастау керек, не істеу керек. Ал бұл жерде уже готовый бұл жерде уже конкретно қайсы рабочий, именно уже тәжірибеден өткен, уже жігіттердің бірнеше жылдан бері айналысып жүргеннен кейін именно ішінен таңдап алған стратегия, таңдап алған анализ бәрі сондай жүреді ғой бізге дайын күйде ше. Сондықтан лучше оқып. Информация көп, как бы басқа қабылдайтын, қайсы бірін қабылдай береді мысалға. И оның үстінде ондай информацияны даже ютубтан қарап, может біреулерге күшті бір ақылды бір кісі түсініп алатын шығар. Именно неге тренингтің өзіне реалға келгенде оны түсініп кету керек та жаққа қарай. Прям қарапайым тілмен, қарапайым өзің қабылдайтын біліммен айтады ғой мысалы, қарапайым тілмен түсініп кетсең, ол сондай керек та адамдарға негізінде. Ол сен интернетте айтқан, бірақ оны қолдану өте қиын. Поживой, да. Реалға келгенде оны қолдану қиын. Лучше сабақ оқып алған. Лучше білген адамдардың тәжірибесін білген алған дұрыс. Жалпы осы сіз енді VIP жеке оқыдыңыз ғой. Осы жеке оқудың ерекшелігі неде жалпы? Ерекшелігі көп. Ол жерде мысалға бізде 4-5 ментор бар. Азамат бар, Марғұлан бар, сіз барсыз, Нұрлыбек мырза бар. Бәрі келіп, бәрін мысалға стратегия білетін, қолданып жүрген анализдар бар. Әркім мысалы өзіне керегін алады ғой. Сол керек четкі нәрсесін түсіндіреді да саған. Мысалы мынаны Марғұлан жаңа шаштан ұстау деген сияқты 1 минуттықпен мысалы ұшынан кіру дегенді күшті өзі қолданып жүргеннен кейін күштеп түсіндіріп берсе, мысалы басқа жағынан, мысалы Нұрлыбек мырзада мына жерден кірсе берді ма телефонға ұрсады алдында. Болмайды кір. Сіз солай істедіңіз ба деп қарап бетіне иә деп қояды ше. Андай четкі түсіндіреді да, кәдімгідей қарапайым тілмен осылай графикті көрсетіп тұрып алдыңа. Ол жерде енді сабақ бүкіл внимание өзіңде ғой, енді бүкіл внимание ананы үйреніңіз ба, жігіттер келіп мынаны ұқтыңыз ба, мынаны үйретті ғой, бүгін қалай болды сабақ деген сияқты. Енді внимание өзгеше болады ғой ол жерде. Сондықтан VIP енді конечно лучше. VIP-та оққан жақсы. VIP-тің аты VIP, енді негізгі оқытатын, топпен оқытатын сабақтар жаман деп айтпаймын. Ол жерде де прям соның бәрі айтылады, бірақ топ болғаннан кейін әр оқушыға ол жеке бөле алмайды ол уақыт. Общий айтады, сен кім қалай қабылдайды деген сияқты ғой жерде. Мысалы біреу жақсы қабылдау мүмкін, біреу дұрыс қабылдай алмауы мүмкін, бірақ ондай жерде мен онда тағы айтайын, жігіттерден вообще біз вопрос келіп сұрасаң айтып береді ғой бәрін. Но VIP-та енді прям шайнап саған дайындап береді ғой бәрін көрсетіп. Сол. Енді әркімнің қалтасына қарай ғой, VIP-қа келсін керемет. Енді ол керемет енді. Ал енді жоқ VIP-қа деп қалтасы көтермейді десе, былай топтық сабақтарға да келсе болады, топтық сабақтарда да бүкіл сол нені береді, білімді береді негізінде. Екеуінде информациясы бір, просто қабылдауына байланысты және негізі VIP-та оқыған адамдардың результаты көп болатын сияқты, быстрее болатын сияқты, өйткені қабылдау тез болады ғой. Топтықта может результат шығады жаймен тәжірибемен, но топтықта тоже сол ақпарат беріледі. Адамның өзіне байланысты. Қабылдауына байланысты. Кейбір адамдар болады, көпшіліктен ұялатын интроверттер болады. Кейбіреулер болады енді мен өзім ғана оқимын, топты мен сенбеймін деген сияқты. Онда енді адам болғаннан кейін енді бұл еш нәрсе істей алмайсың. Әр адамның өзінің желаниесі бар. Біреу VIP-та оқиды, біреу топтықта. А так информацияның барлығы бізде бірдей. Бірдей, ақпарат бірдей, қабылдауға байланысты. Андай жоқ бөліп жару деген. Сіз VIP-та оқып кеттіңіз, топта оқып кеттіңіз, новый бір стратегия болмады, Zoom-ға бүкіліне общий ссылка жіберіледі. И сол кезде уже көресіздер, записі жаңа сақталады, ертең көрсеңіз болады, арғыны көрсеңіз болады, бір жылдан кейін көрсеңіз болады. Сосын прямойда бір жақсы жаңа оқушылар отырады ғой, бәрі опыттарымен айтып бөлісіп отырады ғой. Сен оны әр неден бір өзіңе керек пайдалы дүниені алып қаласың. Енді бірде кіріп үлгерсем, бірде кіріп үлгере алмай қаламын, бірақ кейін сабақтарын қарап жүрмін. Запистер болады. Сонысы өте керемет негізі. Әлі сабақтарда тұр, мысалы, уже қанша ай болып кетті, 3-4 ай болып кетті, ойбай сенде оқып кетіп қалдың деген жоқ та. Сондықтан енді айта беремін, мен тек айтрейдті рекомендациялар. Көзіне мақтап отырсам бір жағынан ұялады. Олай қысылатындай емес, бірақ енді действительно айта береміз. Қайда оқыдың десе айтрейдті оқыдым, осы жерде орналасқан, барыңдар, оқыңдар.
Мишана бір Альбина деген бір қыз бар, таныс подружкам деп. Жаңағы негізгі Аягөздің подружкасы, ол давно тоже қызық жүрген қыз. Сол сұрайды да, WhatsApp-қа да жекеме жазып сұрап не істеген ғой. Айтам, айтрейд сонда бар, сонда күшті оқытады, басқасын білмеймін деп. Сол безде айтып жүремін негізі. Өйткені мен андай өтірік мақтап не істемеймін. Енді өзім басыма өткеннен кейін, действительно көргеннен кейін, көзім жеткеннен кейін айтып отырамын да. Еще айтамын, күйеуім айтамын, мен тағы айтрейдқа барам, маған жігіттердің тәжірибесі керек әлі. Енді мен жолдасым білесіз ғой, бір-екі қызғанып сонда соған түсіндіріп жіберемін ғой. Мен барам, мен әлі тәжірибе алуым керек деген сияқты барып офисқа барам әлі деп сөйтіп айтып қоямын, бірақ қазір сабақ басталған бір уақыт бөлмедім, еще мына ремонтпен бәрімен. А так ойымда бар, келіп сендердің тағы миллион жүгірем. Рахмет. Яна не туралы айтсаңыз бола ма? Қайныңыз туралы айтсам бола ма? Айта беріңіз. Бізде білесіздер, атақты Қазақстан бойынша ең мықты тамада бар. Өзім тойым жүргізіп берген Сабыржан ағамызға мында бір алғыс. Сол кісінің туған жеңгесісіз. Сабыржан мырзаны бәрі танитын шығар енді. Тойымыз жақсылап жүргізбеді, рахмет енді ол кісіге де. Оған мен айттым ғой сізге, мырзаның, мен бізде атын айтпайды ғой, қайын мырзаға деп атаймын мен. Мырзаның той жүргізуіне мен 100 емес 200% күш жүргізіп беретініне сізге прям сеніммен айтам деп. Өйткені біз қазір действительно білеміз ғой қалай жүргізетінін. Өйткені сол өзі соның видеоларын көргеннен кейін, тойларын көргеннен кейін уже енді басқа тамадалар ренжімейтін шығар. Қызық болмай қалады кішкене деген сияқты ғой. Именно соң өткізетін тойларын өзі импровизациямен прям өзінің ойымен сөйтіп күшті өткізеді енді, действительно. Реклама емес енді. Ол рекламаға ол өзі не емес. Қажеттілік етпейді, ол рекламасы жетеді ғой. Рахмет үлкен. Сол енді бізде уақыт бойынша уже жақындап қалыппыз, мына жерде студияның барлығы уақыты жақындап келе жатыр екен. Енді бір қорытындылап жіберсек, марғаламызда енді бір новичоктарға ма, жалпы тренинг туралы ма, қысқадан нұсқа бір қысқаша ақпарат беріп, бір мотивация беріп, ақыл кеңестеріңізді бір қорытындылап жіберсек. Бұл тренингта қазір енді сіздер енді көріп жатсыздар, енді естіп жатсыздар. YouTube болсын, енді өзімнің жеке нем, мен мысалы TikTokта отырмаймын. Инстаграмда отырам, арасында бір жарты сағат, 1 сағат көңіл бөлем. Сондықтан енді кеңесім TikTok болсын, не болсын, өте трейдингқа қатысы бар бір нәрсе көрсеңіздер, өте жақсы. Өйткені бұл трейдинг деген білім. Ертең сіз жарайды өзіңіз айналыспасаңыз да басқа адамға үйрете аласыз. Балаңызға болсын, туысыңызға болсын. Одан бөлек ең үлкен қателік сразу ақша тауып кетем емес. Мысалы $1000 салып $2000 табамын деп. Өте асықпай. Мен өзім кеңесім $100 дейінгі сумма. Адам көтере алатын жақсы психология. Одан кейін өздеріңіз ниеттеріңіз түзу болса, одан кейін дисциплина, бұл кезде адам негізі толықтай трансформация өтеді тренингқа келгенде. Кәдімгі өмірге деген көзқарас басқа болып кетеді. Андай японский свеча көріп тұрамыз деген сияқты. Жалпы осындай қызықтар енді. Барлығын доллармен есептейміз дейсіз ғой көшедегі продукттарды. Потойсқан менде өзіңіз бір қорытындылап жүрсеңіз. Не айтайын, өте қуаныштымын. Осы керемет пайдалы ақпараттар болып отыр мына жерде, пайдалы кездесу болып отыр. Не айтайын, рахмет айтудан басқа ештеңе айта алмаймын сіздерге. Алғыс тек қана осылай айтрейд тек өсе берсін. Алматы, Астанада деп жатсыздар, мына нелері қазіргі офистар басқа қалаларда көбейсін, по всему Казахстану. Не айтайын, трейдингпен айналысатын болса, жаңағы менторларыңызды тыңдаңыздар. Солардың айтқандарын істеңіздер. Действительно солардың айтқандары келіп жатады барлық жерде де айналысқанда. Тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет көп-көп. Осылай білім беріп жатсыздар. Действительно ниет дұрыс болу керек. Трейдингқа келген настроение жақсы болу керек дегендей. Сол стопты да тейкті да қабылдап білу керек. Психологияны дұрыстау керек деген. Оның бәрі тәжірибемен келеді, қанша айтсаңыз да қазір. Өздерінің бастан өтпей көрмейді. Бастан өтпей не істемейді. Сондықтан рахмет көп-көп жігіттерге, қыздарға бәріне сәттілік тілеймін. Жақсы. Осылай каналда өсе берсін, айтрейдте өсе берсін, оқушыларыңыз, основном нәтижелі оқушыларыңыз көп болсын. Амин, айтқаныңыз келсін.
сол рахмет. Енді баршаңызға осы біздің подкаст енді қорытындылап жіберейін өзім. Жалпы трейдинг дегеніміз негізі адам келер кезде білу керек. Бұл өте үлкен сала. Бұл жерде өте терең білім керек, мықты психология керек. Бұл жерден бірден байып кетем деген нәрсе болмайды. Өйткені сіз кез келген бизнес ашсаңыз, сізде 2 күннен кейін бизнесті жүргізеді деген сөз жоқ. Бұл да кәдімгі бизнес сияқты. Бірақ бір жақсылап тұрып үйреніп, сол қиындықтардың бәріне шыдап, бір 3-4 ай ма екен білмеймін, біреуге жарты жыл, енді әркімге әрқалай келеді. Сол нәтижеден өтіп кететін болсаңыздар, сіз жаңа Марғұлан мырза айтпақшы, заранее уже сіз ешқайда жұмыс жасамай-ақ былай да жүріп, қазір менде бір ғана өкініш бар, трейдингті бұдан да ерте бастауым керек. 4 жыл болыпты. Бұдан да ертерек бастауым керек, бүгіннен қалдырмай бастауым керек деген. Сол жанымда өзім туысқандар, достарыма бәріне үйретіп саған. Қазір достармен бұрын достық туралы сондай тема сөйлесек, қазір тек қана графиктер туралы. Бізде сондай болдық қой, қазір сіз сыңармен кездесек тек қана айтады, график қой, қайда кетіп жатыр, басқа әңгіме айтпайтын болды ғой. Қанша трейдерлер былай ғой, міне алады да бүйтіп сатып алып қояды да бүйтіп қарап отырады, график қайда кетеді екен, өсе ме екен, түсе ме екен, болды. Осы жақта жан жағы қызық емес болғанда сондай. Мен қазір соны қойып келе жатырмын. Ол опытпен опытпен келеді екен. Қоямын да, алса алады, жетсе жететін. Главное анализбен кірсең болды ғой. Анализің бар әйтеуір, болды. Но анализбен действительно жету керек. Анан қарасаң, наурт басың ауырмас дейді. Лучше қарамай қой. Қарамай ұмытып кет, тірлігіңді істе жаңағыдай. Бәрін қойып кет қалу керек қой, дұрыс айтасыз. Сол дұрыс. Сіз айтатыныңыз ғой, қойдың ба, қойып қойдың, кет қал деп. Сол стопыңды қойдың, тейкіңді қойдың, болды, жүре бер, тірлігіңді істей бер. Өйткені қарап отырып ештеңе өзгерте алмайсың, бәрі қайда кетсе де. Сол рахмет. Енді біздің негізгі миссиямыз ол адамдарға жалпы қаржылық көмек дегенде қалай қаржылай еркіндікке жетуіне көмек беру ғой. Енді сол миссиямызға ала бұйырса жете берейік. Рахмет. Алдағы уақытта енді бізде осы Астана қаласында, Шымкент қаласында, Алматы қаласында мастер класстарымыз болады, курстарымыз болады. Барлығын толық ақпарат алу үшін төменде сілтеме бар. Сол сілтемеге өтіп, барлық сұрақтарыңызға жауап аласыздар. Енді мына жерде комментарийға да жазып жатады, Инстаграмға да жазып жатады. Енді біз адам болған соң қазір кішкене үйленген соң деп қоямыз. Анда-мында жүреміз қонақта, жауап беріп үлгермей қалып жатады. Сондықтан міндетті түрде төмендегі сілтеме бойынша бүкіл ақпараттарды араласыздар. Келетін болсаңыздар, жаңағы айтқан нәрсенің бәрін учитывать етіп келетін болсаңыздар, сіздерден де мықты трейдер шығаруға тырысамыз. Қазір қарайтын болсаңыздар, бұрын трейдинг десе ешкім сенбейтін. Қазір трейдинг десе уже көп адам біледі, не нәрсе екенін біледі. Сондықтан алдағы уақытта жалпы трейдингте Қазақстанда 70-80% адам айналысады. Жаңа айтып отырмын өзім. Инстаграмда кімді көріп қалсам, трейдингке оқып жатырмын, оқиын деп жатырмын деген қазір блогерлардың өздерінен де мен байқаймын да. Трейдингке, оказывается, мен ойлап жүретім дейді, бір блогер жазған, айтпақын кім екен. Трейдингте ойлап жүретім, ақшасы көп адамдар ғана айналысады деген сияқты. Оказывается, ол қате ұғым екен, қате ой екен. Енді мені кім, жақсы, ол кісі Қытаймен бизнес істейтін блогер, былай Инстаграмнан көремін, былай таныс емеспін ғой енді. Сонда айтады, кім менен жақсы трейдер шығарам дейді, давайте вперед мен оқимын деген сияқты. Сондай соған қарағанда айтамын. Енді бизнесті айналдырып отқан адам, ақша тауып отқан адам, ақылсыз адам емес қой, ақылды адам ғой. Бір қай жақтан ақша келетінін біліп тұрған адам мысалға. Сондықтан бәрі қызығушылық танытып жатыр қазір таңда. Уже тек қана қарапайым адамдар енді бір естісем, бір естімес, айналамдағы уже естіп жатырмын біраздан. Но Инстаграмға кіріп қалсаң, көбісі қазір трейдинг оқып жатырмын, біреулер оқып алып оқытып жатырмын деген сияқты сондай көп біреулер стратегия сатып жүреді әйтеуір. Ондай көп қазір. Студенттеріміз бар. Бізден оқып шыққан уже өздері де үйретіп жүрген адамдар да өте көп. Қазір енді біз трейдингті ең алғаш 4 жыл бұрын бастадық қой. Инстаграмға кіріп сенбесеңіздер қарасаңыздар да болады. Сол кезде біз негізі нарықта бір 5-6 адам болатынбыз. Қазір өте көп енді. Мен алтын оқыдым ғой, сен алтында оқығанда наставничество оқығаннан кейін бізде бір оқыған әйел бар еді, бір кісі, үлкен кісі. Сол кісі Астанада тұрады, ол кісі жазған маған үйретші деп. Мен айтамын ғой, мен тәте өзім енді үйрендім ғой. Мен өзімді андай үйрететін дәрежеден айта алмаймын сізге. Вы чё ертең дейтін. Ответственность қой қандай деп ше. Сондықтан енді үйрететін адамдарға сәттілік. Ол үйрететін дәрежеге жету керек еще. Сондықтан мына дайын жігіттер тұр үйрететін. Жазыңыздар астына. Жоқ, ол үйретеді деген нәрсені наоборот қолдаймыз. Ең бастысы сапалы болса, жақсы шынайы білім болса, оны любой кезде біз қолдауға дайынбыз. Өзім переживать етіп отырамын сосын. Сол дұрыс айтасыз. Енді рахмет. Давайте былай жасайық. Енді осы ең үздік белсенді оқырмандарымыз арасынан осы егер алдағы уақытта не істейтін болсаңыздар, давайте былай жасайықшы. Ең үздік комментарийға осы 10 000 теңге мен Каспийге жіберетін боламын.
осы төменге жақсы ниет тілектеріңіз болса жаза кетіңіздер. Біздің арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Инстаграм парақшамызды да міндетті түрде бақылап жүріңіздер. Рахмет. Енді келесі подкастта қандай сұрақтар қояйық, немесе сіздермен қай қалаға барып кездесейік, сол қаланы жазып кетіңіздер, немесе келесі подкастта қандай сұрақтар қояйық, соларды жазып кетсеңіздер, келесі подкастта тағы да бір қонақтарымыз, нәтижелі студенттеріміз бар, солармен подкаст түсіріп міндетті түрде ашып айтатын боламыз. Рахмет. Табысты бола беріңіздер, табыстарыңыз тек қана берекелі бола берсін. Ботагөз ханым, сізге рахмет. Бүгін ашық сұхбат үшін өте жақсы болды. Барғалы мырза, сізге де кеңесіңізге рахмет. Барғалы мырза просто ал келген жоқпыз. Біз Қазақстан бойынша ең үздік трейдерлер деп айту үшін ғой. Кәдімгі көзімше любой нәрсені жасап беріп, жас болса да, міне бас болып жүрген өте мықты трейдерлердің бірі. Барғалы мырза, сізге де рахмет. Ботагөз ханым, сізге де рахмет. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Рахмет, келесі жүздескенше.